12 жасқа толған балаларға арналған. Жалында жастар еңселі ел ертеңі, Әрупа жастары елдің пешенесіне жазылған заман ағым мен кезең беделін көрсетеді. Халқымыздың бойына сіңген ұлттық өнерімізді дәріптеп әлемге паш етіп жүрген жастарымыздың саны шексіз. Ел жастарының жеңісіне қуанып жетістігіне марқаямыз. Армыс телегөрермен арнада ел ертеңі хабары. Жігітке жет өнер де аз. Бүгінгі хабарымыздың кейіпкері жас өнерпаз Шахислам. 8 жастағы жас талант ән өнерін жанымен сүйеді. Музыкалық қабілетін бала жасынан байқаған ата-анасы бала дарын шыңдау үшін музыка мектебіне берген. Табиғи қабілеті мен дарынын шыңдай түсу үшін мәдени іс-шараларға, түрлі байқауларға қатысып жүр. Небәрі 8 жаста болса да Шахислам қазіргі таңда республикалық халықаралық деңгейдегі байқаулардың жеңімпазы. Мен Абдығазиз Шахислам Рашидұлы. Менің жасым 8-де. Мен 3 жасымнан бастап өлең айтуды бастадым. Мен байқаулардан жеңімпаз болғым келеді, әншілер сақты болғым келеді. Өткені ән айту ол ең күшті. Менің өнер жетекшілерім Ләззат Ерпайызқызы, Арайлым Қуанышбайқызы, Нұргүл Кенжібекқызы. Олар маған ән айтуды, өнерлі болуды үйретті. Мен Бауыржан Момышұлы атындағы 62-ші мектеп 2-ші А класының оқушысымын. Класс жетекшім ол Қаным Қуанышбекқызы. Менің арманым Димаш Құдайбергенов сияқты халқымның мақтанышы болғым келеді. Мен басқа да көп қалаларға бардым. Алматыға бардым, Астанаға бардым. Және Қызылордаға бардым. Осындай жетістікке жетіп жүргенім ата-анамның арқасы. Шахисламның ән өнеріндегі жетекшісі, мәдениет саласының үздігі Ләззат Медетова. Ән айтуға қаншалықты талант керек болса, соншалықты махаббат та керек. Шахислам жаста болса, өнерге бар махаббатын арнап жүрген талант иесі дейді. Ұстаздың шәкірт тәрбиелеуіндегі ең басты ұстанымы құрмет. Үздік ұстаздан тәлім алған Шахисламның да үздік болуына таң қалатын дүние емес. Қалалық мәдениет үйіне биыл 45 жыл бізге. Біз ойдағыдай жоғары деңгейде атқарып шықтық, жан-жақтан қонақтар шақырдық. Біздер осы қалалық мәдениетінен не бір талантты жастар шықты. Біздердің мақсатымыз балаларға патриоттық сезімін ояту мақсатында осы Сұңқар ансамблінде не деген жалынды жастар көп шығып жатқан. Өйткені біздер оларға сахнаның мәдениетін үйретеміз. Бос уақытын тиімді пайдалану үшін осы қаламызда өткен үлкен-үлкен іс-шараларға қатыстырамыз, концерттерге. Патриоттық әндер үйретеміз. Сол мақсатта құрылған ансамбл 2013 жылы құрылды. Қазір міне бізге 12-ші жылысы табан аттап жатырық. Біздер Сұңқар ансамблі айтқандай 2013 жылы құрылды. 4 буын түлеп ұшты. Соның 4-ші буыны қазіргі жинап алған сентябр айында жинап алдық. Оның алдына 1-ші буында біз мақтап айтарлықтай осы өнер жолын таңдаған жастар көп болды. Мақтанатын шәкірттер өте көп. Қазіргі заманауи бақытта кеткен шәкірттер өте көп. Шахисламға келер болсақ, Шахислам өте дарынды, талантты бала. Өзінің осы өнерге деген бала кезінен өзінің ынтасы, патриоттық сезімі өте шабытпен айтады әнді. Келгенде өз бала белгілі, өзі жарып шығатын бала ерекше болып тұрады. Өзіміз көзімізге не айтсаң да бірден қағып алатын бала, ерекше бала. Өзін сахнада ұстауы, айтқанда менің бір риза болатын өзің ұқыптылығы. Бір нәрсе айтсаң, сол нәрсеге уайымдап, өзі іштей дайындалып, біздер ән айтқанымен бірге билетеміз. Билеп тұрып ән айтқызамыз. Қазір заманға сай болғыздырып, өзің әніне сай би қойғызамыз. Бұлар
әннің жанынан актер сваға барады. Алия Гүлі қалық би ансамблінің ішінен біздер актер сва ашылды. Соған ер жігіттер актер сваға да барып, олардан дәріс алады. Сол үшін биге де барады. Әр жексенбі біздер биге де алып барамыз. Билеп тұрып әнін айтады. Соның ішінде бір байқағаным Шакисламның ерекше өзінің әнін айтқанда әнмен бірге өзінің биін де қоса алады. Сол ритммен бірге билеп айта алатын ерекше бала. Үлкен үміт күтем Шахисламнан. Өзіне қойған мақсатына жете алатын бала ретінде тек ақ жол тілеймін. Шахисламның сахна төріне шығуына мүмкіндік беріп жүрген Арайлым Қуанышбайқызы, ұстаздың зор жауапкершілігі, терең ілімді болуы шәкіртке үлгі. Ұстаз шәкіртімен мақтанады демекші, шәкіртінің биіктен көрініп Қуанышқа әлі талай бөлейтініне сенеді. Жалпы өнер мен мәдениет егіз ұғым. Мәдениет біздің қазақы дәстүрімізді, оның ішінде қазақ халқының ұлттық құндылықтарын, рухани болмысын дәріптейтін бір үлкен бір көрініс деп айтсам болады. Әрбір шәкіртпен жұмыс жасау кез келген ұстаз үшін өте үлкен жұмыс. Әрбір баланың шығармашылығына көңіл бөлу, оның шығармашылығына үлкен ізденіс салу әрбір ұстаз үшін өте бір тыңғылықты еңбекті талап етеді. Қазіргі таңда біздің шәкірттеріміз облыс деңгейінде, қала деңгейінде үлкен көлемді шараларға қатысып, өз өнерлерін көрсетіп келеді. Сонымен қатар республикалық, халықаралық деңгейдегі байқауларға қатысып, жүлделі орындардың иегері болып келеді. Шахислам оқушымыз осы ансамбльге 2 жыл бұрын қабылданды. Осы 2 жыл ішінде халықтың көңілінен шығып, біздің әріптестеріміздің өзінің достарының ортасында ерекше көзге түсіп, соның ішінде өзінің талантымен көзге түсіп, шығармашылығымен ең үздік оқушылардың қатарында қазіргі таңда. Енді жетістіктеріне тоқтала кететін болсақ, қазіргі таңда өзінің жан-жақтылығымен ерекше көзге түсуде. Домбыраны да, қазақтың ұлттық аспабын, онымен қатар эстрадалық вокалды да өзінің жанына серік етіп келеді. Соның осы бір шығармашылығының арқасында халықаралық, республикалық байқаулардың жеңімпазы атанып, ерекше бір ыстық ықыласқа бөленіп келе жатқан оқушыларымыздың бірі. Халық тобы Сұңқар вокалды ансамблінің мақсаты өзінің аты айтып тұрғандай, халық ішіндегі біздің талантты шәкірттеріміздің, талантты оқушылардың бойындағы шығармашылыққа ерекше көңіл бөліп, олардың дамуына, өзінің қызығушылықтарына қарай үздіксіз еңбек ету. Шахислам өзінің ең бірінші ерекшелігі мен үшін харизмасы деп айталам. Сахнадағы өзін-өзі ұстауы, сахнаның мәдениетін бір ерекше егілгені, ұстаздарының ортасындағы өзінің сыйластығы бізге деген. Сонысымен мен ерекше деп айталам. Болашақта Шахисламнан Димаш ағасындай, әлем жұлдызы болатындай бір деңгейге жетсін деп тілеймін. Және соған қарай үміт етемін. Өткен Шахислам бойында ондай талант бар, шығармашылық бар, өзінің қызығушылығы ерекше. Сол үшін ешқандай күмән жоқ деп ойлаймын. Шахислам оқушыма болашақта шығармашылық шабыт тілеймін. Одан бөлек жұлдызының биік болуын, әрбір өзінің бойындағы талантын дарытып, өнердегі аға апкелеріндей бір белгілі бір үлкен деңгейге жетуіне шынайы тілектеспін. Баланың әрбір қырын аша білу ұстаз бен ата-ананың жұмыла жасаған еңбегі. Хабарымыздың келесі кейіпкері, тележүргізуші, әнші, биші және тағы да басқа үйірмелерге қатысып, белсенді болып жүрген Жанеркем Ермағанбетова жан-жақтылықты ұнатады. Жаңа нәрсені үйренуге құмар жас өнерпаздың талабы таудай. Мен Ермағанбетова Жанеркем, жасым 10-да. Әл-Фараби атындағы нөмір 21-ші мамандандырылған гимназия 5-ші В класс оқушысымын. Мен көптеген үйірмелерге қатысамын. Осы мектепті ішіндегі вокал үйірмесіне қатысамын. Ода бізге Қайрат ағай даусымызды шығару үшін түрлі жаттығулар жасатқызады. Және менің қасымда сыныптас қыздарым да бар. Біз олармен бірге көптеген байқауларға қатыстық, үлкен сахналарда ән айттық. Бізге Қайрат ағай түрлі әдемі керемет әндерді береді. Кейбір мерекелерге де біз осы әндерді айтамыз. Мен балабақша кезінен би билегенді ұнатамын. Сол себепті мен биді жалғастырдым. Қазір мен эстрадалық Самрук би ансамбліне қатысамын. Біз осы жақында қыздармен Астана қаласына барып халықаралық байқаудан бірінші орынға ие болдық.
әрі мен сән мектебіне қатысамын. Онда Азамат Сайын ағайымыз бізді денемізді тік ұстауға және бір сызықта жүруге үйретеді. Түрлі подиумдарда жүріп шықтым, күшті-күшті дизайнерлердің киімдерін кидім. Әрі мен Ақтөбе телеарнасындағы Еркетай бағдарламасының жүргізушісімін. Онда мен өзімді камера алдында еркін ұстауды үйрендім, әрі сөздік қорымда көбейдім. Және менің редактор Мира Исатай апайымызға алғыс білдіремін. Бізді осай ұқыптылыққа үйретті. Осы Мира апайымда камера алдында мен өзім еркін ұстауымды үйретті. Әрі мен актерлық шеберлікке қатысамын. Онда біз топпен жақында Атырау қаласына барып, бірінші орынға ие болдық. Әрі мен қосымша домбыра және ағылшын тіліне қатысамын. Ағылшын тілін мен ертең өскен соң, қазір үйреніп жүргенім себебі мен ертең өскен соң басқа елге барғым келеді. Және домбыра ұлттық аспапқа үйреніп жүрмін. Мектеп білім тірегі, ұстаз оның жүрегі дегенде, ал мен болашақ ел ертеңімін. Менің мектебім бірнеше рет білім беру сапасы жағынан үздіктердің қатарында. Әрі бірнеше рет алтын үкіге ие болды. Және де мен сынып жетекшісім, Мөлдір Сәрсенбай қызына үлкен алғыс білдіремін. Осылай мені тәрбиелеп, сабақ беріп, мені түрлі байқауларға қатыстырып жүргеніне сізге алғыс білдіремін. Жанеркем шығармашылық жолын ұдайы дамытып жүрсе де, мектептегі оқуын ұмытқан емес. Сынып жетекшісі мен сыныптастары Жанеркемнің әрбір жетістігіне қолдау білдіреді. Үлкен үміт күтетін талапшыл ұстаз шәкірттің өз ісінің шебері болғанын қалайды. Енді бұл өте жауапкершілігі үлкен мамандық қой. Осыған осы жолға келдік, сондықтан да енді балаға тәлім, тәрбие беру басты біздің мақсатымыз. Қазіргі таңда біз болашақ дайындап жатқандықтан осындай мақсат қойып отырмыз. Биыл 2022 жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап 5-ші В сыныбын алдық. Қазіргі сыныпта 36 оқушымыз. 5-ші кластың баласы әлі аппақ парақ сияқты ғой, жазылмаған жандары таза, әрқашанда. Біздің сыныптың ерекшелігі балалардың барлығы өнерлі. Осы жақында бізде үздік класс деген қалалық байқау болды. Сол қалалық байқаудан оза шауып біздің сыныбымыз 1-ші орын алды, бас жүлде алды. Бұл да біздің балалардың, яғни өнерлі жан жақты екендігін көрсетеді деп ойлаймын. Мектептегі шаралардың барлығына дерлік біздің сынып белсенді түрде қатысады. Класта бізде домбырашы да бар, бізде спортшы да бар, таэквондодан, дзюдодан орын алып жүрген балалар да бар. Сонымен қатар теле жүргізуші оқушыларымыз да бар. Және спорттың білім саласынан да осал емес біздің балалар. Кешегі мектепішілік қалалық олимпиадалардан орын алып жатқан оқушыларымыз да бар. Енді бөліп жарып айтпай қояйын, жалпы кластың өте жақсы класс деп айтар едім мен. Жанеркем осы биыл 5-ші сыныпты алғаннан бері танимын. Өте белсенді, өзі бір қарағанда адам тартып тұратын бала. Жанеркем өзінің көзі күлімдеп, бір жаныңа жылу беріп тұратын. Және де Жанеркем енді біздің Еркетай бағдарламасының жүргізушісі. Біз оны үлкен мақтанышпен айтамыз. Және де осы класта бір мектептің сондай жүргізушілік қажет болған жағдайда біз Жанеркемге жүгінеміз. Қандай осы мәтіндерді жаттауға беріп қоямыз да. Үлкен ол жағынан енді ата-анасына да үлкен рахмет. Себебі әйтеуір қол тимей, жаттай алмай, тағы бір нәрсе деп ешқашан айтпайды. Қай уақытта да әйтеуір дайындап бізге көмектесіп жатады. Жанеркем және де тағы да бір айта кеткен, достарының арасында да бір қарапайым, яғни адал досы ретінде көрініп жүреді. Сабақтарға да және де сабағын және осы өнерімен бірге алып жүрген балалардың бірі деп айтар едім. Ол көп деген үйірмелерге қатысады. Күн тәртібін қарасақ, Жанеркемен бос уақыт жоқ шығаруда. Тек кешкісін келіп бір демалады үйіне. Енді Жанеркемді мен былай қарағанда осы телевидение маңайынан көремін. Сосын ертеңгі бір күні өзім айтамын ғой әріптестеріме, ертең мен осы қызым болса үлкен бір телевидение маңайында жүріп, мен жаңағыдай менің шәкіртім деп аузын толтырып айтатындай шәкірт болады деп. Оған менің енді сенімім мол, үлкен үміт күтемін болашақта. Сондай осын деп ойлаймын.
Әнді сүйсен мен чүйсе, әнге деген махабаты бала күннен ақ басталған әнші қыз мектеп қабырғасында вокал үйірмесіне қатысады. Қайрат ағайының тәлімін алуда, музыканың қыр-сырын біліп, түрлі байқауларда бақсынап жүр. Ұстаз үшін шәкірт жеткен әрбір белес, мақтаныш, шығармашылық жолы тек жақсы жаңалықтарға толы болсын деп тілек білдіреді өнер жолындағы ұстазы. Мектебімізде вокал үйірмесі мен енді 2008 жылы осы мектепке ең алғаш келгеннен бастап жүріп жатыр. Менің алдыма дейін. Сосын мен 2008-ден бастап мен енді 14 жыл болды. Осы енді мектептің оқушылардың осы уақыттағы жаңа уақытын босқа өткізбес үшін және өнерге деген өздерінің жаңа құлшыныстарын әрі қарай дамыту үшін осы үйірме жүріп жатыр. Енді мен жалпы өзім вокал үйірмесі жайлы айтатын болсам, бір 40 шақтыдай оқушылар бар үйірмеге қатысатын. Оның ішінде ер балалары бар, қыз балалары бар, және осы жаңадан бастап жүрген оқушыларымыз бар. Және де осы мектебіміздің мерекелік шараларда кәдімгідей өнерін көрсетіп, және де түрлі-түрлі байқауларға қатысып, жеңімпаз атанып жүрген оқушыларым бар. Жанеркем туралы айтатын болсақ, Жанеркем өте талантты, пысық, өте еңбекқор оқушыларының бірі. Енді ол ең алғаш ол сахнаға биші болып бастады. Төрт қыз оқушы билеп сахнада. Содан үшінші класстан бастап осы маған вокал үйірмесіне қатысып жүр. Ерекшелігі енді өте пысық, өте еңбекқор. Кез келген уақытта тапсырма берілсе, сол тапсырманы әйтеуір орындауға тырысады. Менің ойымша енді Жанеркемнің өзінің бағыты осы өнер, өнер және белгілі жаңағы телевизор жүргізуші сол танымалдықты өзі бағыттаған сияқты. Сол бағыты бойынша қазір еңбектерім жатыр. Шәкірттеріме барлығына да тілейтінім биік шыңдарды бағындыра білсін. Осы біздің қазағымыздың белді әншілері сияқты, Димаш ағалар сияқты әлемге таныла білсін деген тілегім бар. Арман адастырмайды. Белгілі бір жетістікке жету үшін талмай еңбектену қажет. Келешегі кемел талантты жастарымызға сәттілік тілейміз. Еліміздің ертеңі жарқын, болашағы баянды болғай.